Қыздар, бизнеске адам қайдан табасыз дейді да. Мен адамдарды таппаймын, адамдар мені табады. Просто жеке брендті дұрыс қалыптастыру керек, жеке брендке жұмыс жасау керек. Білесіздер ма, негізі өткенде осы сұраққа мен жауап берген болатын. Мен наставнигім айтты да, бизнес лидер болу үшін не істеу керек деген сондай сұрақ келді да ол кісіге да. Сол кезде вот бір подкастта айтты да, сол кезде айтты: минимум 1000 публикациясы болу керек, минимум Инстаграмда, минимум 100 публикациясы болу керек Ютубта деді. Вот я истинный лидер, я делала свой личный бренд. Делайте личный бренд. Личный бренд за месяц, за два, за три, за полгода не делается. Ну, за месяцев 10 точно будет уже результат. А ол үшін оқу керек. Міне, мен әлі оқып жатырмын личный брендті, әлі оқып жатырмын, представляете?